Үкімет жайлы мектеп ұлттық жобасын мақұлдады. Оқу-ағарту министрінің айтуынша, ауқымды бағдарлама үш ауысымды және апатты мектептер мәселесін толық шешуі тиіс. Осы мақсатта 2025 жылға дейін 400-ден аса мектеп салынбақ. Ол үшін бюджеттен 2 триллион 600 миллиард теңге қарастырылмақ. Әрі құрылысқа жемқорлардан өндірілген ақша да жұмсалады, дейді министр. Айтуынша, соңғы 10 жылда оқушы саны 1 миллионға артып, 3,5 миллионға жеткен. 800 мыңнан аса оқушы үшін қазір орын тапшы. Мәселені шешу үшін салынатын жайлы мектептердің қазіргі білім ордаларынан айырмашылығы көп. Қазіргі салынатын мектептер ауылда да, қалада да, барлық жерде бірдей жоғары стандартпен салынатын болады. Бастауыш және жоғары сынып оқушылары мектеп ғимараттарының жекеленген блоктарында оқиды. Сәйкесінше олардың өз оқу кабинеттері, өз әжетханалары, өз спортзалдары болады. Екінші, балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге жағдай жасалады. Бейне бақылау, дыбыстық дабыл сияқты қауіпсіздік нысандарын толығымен қарастырдық. Сондай-ақ, мектеп ішінде оқулықтар мен жеке заттарды сақтауға арналған жеке шкафтар орнатылады. Осылайша оқушылардың ауыр сөмкелерін жеңілдетуге мүмкіндік туады, дейді Аймағамбетов. Әрі ұл-қыздарға ыңғайлы болу үшін трансформер, парталар мен ауыз су фонтандары қойылады. Әр қабатта тынығу алаңдары болады. Оның үстіне құрылыс кезеңінде 60 мың пайдалануға берілген соң 40 мың тұрақты жұмыс орны ашылады. Премьер-министр құрылысты уақытында бастау үшін әкімдерге тиісті тапсырма берді.